Армысыздар, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіндері Ершат Жаскеленұлы және Нұргүл Жангелдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Президенттік сайлауға ниет білдіруші үміткерлер қатары анықталуда. Ел билеуге әйел қауымы да бақ сынамақ. Жағдайды астаналық тілшілеріміз тарқатып берсін. Көптен күткен ұлы той. Орал қаласында қирап тозық жеткен бірнеше баспана бұзылып, орнына жаңасы бой көтермек. Дуалды оқыту жүйесі техникалық кәсіптік оқу орындарында технологиялық бағдарламаларды меңгере алатын дайын жұмысшы мамандар даярлау. Алдымен елорда жаңалықтары. Қазақстан президенттігіне әйел адам түсіп жатыр. Үміткерлер арасында бір әйел адам бар. Орталық сайлау комиссиясы 26 сәуір күні өтетін кезектен тыс президенттік сайлауға түсіп, өз бағын салмақшы болып отырғандардың тізімін жариялады. 3 наурызда 5 үміткер өз-өзін ұсынды. Біреуі әйел. Олар Сафиолла Халайвалы Альжанов, Алимана Қойшиева, Бақыт Төлегенұлы Абдукаримов және Сухраб Аминжанұлы Мырзашев. Сондай-ақ сәрсенбі күні коммунистер съезін өткізіп, президенттікке өз үміткерлерін айқындап алды. Ол 68 жасар Тұрғын Сыздықов. Сайлау науқанына арналған бейнематериалды назарларыңызға ұсынамыз. Орталық сайлау комиссиясы хабарлап отырғандай 5 үміткер өзін өзі ұсынып отыр. Олардың барлығы қарапайым азаматтар. Арасында бір әйел бар. Орталық сайлау комиссиясы мүшелерінің айтуынша, оларды әзірге үміткер деп атау мүмкін емес. Өйткені олар еліміздің 11 өңірінде қол қойылған қағаздар арқылы қолдауға ие болулары тиіс. Содан кейін лингвистикалық комиссия арқылы мемлекеттік тілді меңгеру мәселесі бойынша сынақтан өтулері тиіс. Және сайлау жарнасын енгізулері керек. Осы орайда лингвистика комиссиясының төрағасы Мырзатай Жолдасбеков биылғы президенттік сайлауға ниет білдірушілердің қатарында өткен жылдағыдай үй шаруасындағы адамдар болмаса дейді. Бір кісі пойызбен Алматыдан кетіп баратыр едім дейді Павлодарға. Астанаға келді. Ойбой, мен қайда баратырмын? Президент сайлауға кетіп қалыпты ғой, мен барып сайлауға қатысамын деп сіздердің алдыңызға келіп отырмын деді. Бір кісі енді әйел адам таңертең шай ішіп отыр едім дейді. Шай ішіп отырмын, бір кезде есіме түсті. Ойбай, президент сайлау жарияланып еді ғой. Мен неғып отырмын? Баруым керек деп мен алдарыңызға келіп отырмын деді. Бір кісілер, мен топ бастайтын көсеммін. Менен асқан адам жоқ Қазақстанда. Мен ғана президент боламын деп келді. Ал қызылдардың ұсынып отырған үміткері де өз қызметін қарапайым темір ұстасы болып бастаған. Бүгінде коммунистер партиясынан президентке ұсынылып отырған Тұрғын Сыздықов Ақмола облысында мемлекеттік қызметте істеген. Соңғы кездері облыстық мәслихатта бөлім меңгерушісі болған. Судай жаңа үміткер өзіне артқан үмітті қобалжып қабылдады. Сіздердің сенімдеріңді қалай ақтаймын деп қобалжып тұрғанымды көріп тұрсыздар. Үлкен міндет, үлкен маған артып қойдыңыздар, ал енді ойлаймын, сіздермен бірге осы үлкен жұмысымызды абыроймен атқарып. Съез соңында Қазақстанның коммунистік халықтық партиясы өз үміткерін айқындап алған соң партияның әнұранын айтты. Әсел Мәбілденова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қазақстанда қарияларды қолдайтын бірден бір ұйым қол арнайы бағдарлама жоқ. Парламент мәжілісінің депутаты Тұрсынбек Өмірзақов, денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсеноваға сауал жолдап, қарттарымызға назар аударайық деді. Бүгінде Қазақстан халқының 10% зейнет жасына шыққан қариялардан тұрады. Депутаттың айтуынша, балаларының қараусыз қалған 7000 қария қарттар үйінде тұрады. Қарттарымыздың басым көпшілігі дені сау азаматтар, хал сол қарияларды әлеметті қорғау, кепілдік беру, жеңілдік жасау біздің елде кенже қалып отыр. Не бір уәкілетті орган жоқтың қасы дейді депутат. Көптеген дамыған елдерде арнайы ұйымдар қариялармен жұмыс істейді. Мысалы, Францияда денсаулық сақтау министрлігі жанынан қариялардың мүддесін қорғайтын мемлекеттік хатшылық бар. Бұл ұйым зейнет жасына шыққан азаматтардың денсаулығына, оның қоғам тіршілігіне қалас қалмауын назар аударып отыр. Ең болмағанда 4 барған қамалып телміріп отырған қариялардың уақыт өткізу ортасын құру керек дейді Өмірзақов. Басқа елдерде сонда ұйымдар бар. Соған үкімет сол қарттардың ұйымдарына жәрдем жасай. Сол нелер үлкен кісілер жиналып, сол өз өздерімен әңгімелесіп, солай өмірін жақсартады деп ойлаймын. Өйткені біз сондай дүние жүзінде көп қарттармен жұмыс істейтін НПО-лар бар, үкіметтің министрліктері бар. Бізде ондай министрліктер жоқ. Өзімнің қолымда 89 жасында шешем бар. Сол кісіні әлпештеп қолыма ұстап жатырмын. Ертең менің ұлым да маған да солай қарасын деді.
Орал қаласында қапатты үйлерді бұзып, тұрғындарды жаңа қонысқа көшіру кезегі 2-ші километр көшесіндегі 20-шы, 21-ші, 22-ші үйлерге де келіп жетті. Осы мәселе көре кеше өңір басшысы мен қала әкімі бірде төбе көрсетіп, тұрғындармен тілдесіп қайтты. Ақбота Болатқызы тарқатып берсін. Бір-екі күн бұрын Деповская 17-ші үйді бұзу жұмыстары басталғанды. Ал тұрғындар уақытша жаңа қонысқа көшірілген болса, әніміне дегенше қуанышты сәт 2-ші километр көшесіндегі 3 бірді үйге де келіп жетті. Аталмыш көшенің апатты деп танылған 20-ші, 21-ші, 22-ші үйдің 32 шаңырағын көшіру осы айдың аяғында басты жоспарда тұрғандығын қала басшысы Алтай Көлгінов атап өтті. Өздеріңіз көріп отырғандай, мынау 2-ші километр, 2-ші шақырым. 20-ші, 21-ші, 22-ші үйлер. Соның біреуі мен өткен жыл өртенген үй. Осыларды жақын арада көшіретін боламыз. Жалпы 48 отбасы бұл жерде. 48 отбасында 144 біздің қала тұрғыны тұрады. Оның ішінде 31-і кәмелет жасқа толмаған. 48 отбасының бәріне біз уақытша пәтер береміз. Ол уақытша. Мына үйлер салынып біткеннен кейін қайтадан осында көшет. Бір қызығы, 2-ші километр көшесін бойлаған бұл үйлер 1960 жылы салынған. Бөлмелердің аумағы 30-35 шаршы метрден аспасы анық, бірақ соған қарамастан билік басындағылар келешекте бұл жерге қайта қоныстанар. Тұрғындарға ең төменгі деген 45 шаршы метрді тегін бергелі отыр. Тіпті абаттандыру жұмыстарында әкімді өз мойындарына алып та қойған. Әзірге жоба сараптамадан шыққан жоқ, бірақ жобалағанда бір шаршы метрі 145 мың теңгеге бағаланатын болады, бірақ бағасы әлі де бекітілгенде жоқ. Біз бұл жерде 3 үйді бұзатын боламыз. Барлығы 32 пәтер бар. Бұл жердің орнына 4 кіреберіс дәлізі бар, 144 пәтер саламыз. Құрылыс құны 1,15 миллиард теңге. Іске жауапты шенділердің берген ақпаратына сәйкес, игілігі мол. Бұл бастама мемлекеттік жекеменшік серіктестік жобасы арқылы қолға алынып жатырған көрінеді. Ал қандай жоба болса да, тұрғындарға бұл жағдай көңілдеріне қонымды сияқты. Барлық тұрғындар қуанып жатырмыз. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, көктемен бірге қуанышты хабарда келіп жетті. Үйді бұзып, жаңа тұрғын үй бой көтергенше, жалдамалы түрде баспанаға орналаспақпыз. Үй апатты болатын, тіпті күрделі жөндеуге де келмейтін. Қуаныштымыз. Ендеше ұзақ жылдар бойы жаңа баспананы тілеп келген 2-ші километр тұрғындарына пәтер кілті көп ұзамай табысталуын тіледік. Ақбота Болатқызы, Дәурен Дүзенбиев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында құны 300 миллиард теңге болатын 40 жаңа инвестициялық жоба іске асырылмақ. Бұл туралы облыстық ұлттық кәсіпкерлер палатасында өткен дөңгелек үстел барысында айтылған болатын. Сондай-ақ басқосу барысында мемлекеттік жеделдетілген индустриалдық инновациялық бағдарламалардың 2-ші 5 жылдығы қызу талқыға түсіп, алға қойылған жоспарлар талқыланды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Мемлекеттік жеделдетілген индустриалдық инновациялық бағдарламаның негізгі мақсаты – еліміздегі өнеркәсіптік экономикамызды түбегейлі өзгертуге мол мүмкіндік туғызу. Дөңгелек үстел басына жиналған бизнес өкілдерінің айтуынша қазіргі ең басты міндеттердің бірі – өңірімізде бәсекелестікке толықтай қабілетті өңдеу өнеркәсіптерін ұлғайту. С 1 января 2015 года 2015 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап жеделдетілген индустриалдық инновациялық бағдарламаның жүзеге асуын ұлттық кәсіпкерлер палатасының құзырына берілді. Сондықтан да біз енді аталмыш бағдарлама картасына қандай жобалардың керек-керек емес екендігін саралап анықтайтын боламыз. Жоспар өте көп. Және де ағымдағы жылы өнеркәсіпті дамытуға республикалық бюджеттен 100 миллиард теңге бөлініп отыр. Сонымен қатар қосымша қаражат та қарастырылуда. Аталмыш бағдарламаның алғашқы 5 жылдығы 2010 жылы бастау алған болатын. Өткен жылы атқарылған жұмыстардың қорытындысы бойынша 5 жылдың ішінде 34 жоба іске қосылып, 1900 жаңа жұмыс орнымен қамтылған еді. Соның арқасында аймағымыздағы жалпы өнімнің деңгейі 2 есеге өсті. У нас Западно-Казахстанской области. Бізде, яғни Батыс Қазақстан облысында құрылыс индустриясы жақсы дамыған. Мысалға алатын болсақ, өңірімізде 2 үй құрылыс комбинаттары жұмыс жасауда, және де бірнеше силикатты кірпіштер шығаратын зауыттар бар. Бұнымен қоса темір-бетонды құрылыс материалдарын шығаратын мекемелер де жеткілікті. Сондықтан да бұл бағдарламаны қарқынды жүзеге асыруға мүмкіндік мол дегім келеді. Қазірдің өзінде біздің облысымызда Батыс Қазақстан облысы машина жасау компаниясында мұнайды жылытуға арналған пештер мен газ турбиналық құрылғыларды жөндеуге арналған жобалар іске қосылғанды. Ал ағымдағы жылы өлкемізде бөтелкеленген су шығаратын зауытты ашу жоспарланған. Сайт басар Нұрлан Қонашев, Рустам Джумашев, ТДК 42 телеарнасы.
Дуалдуқты жүйесі бәсекелестікке қабілетті маман дайындаудың тиімді тәсілі. Бас Қазақстан облысында аталмыш жүйе бойынша 14 колледждегі студент 17 мамандық бойынша оқытылуда. Дуалдуқтудың ең басты ерекшелігі онда теориялық білім мен практикалық жұмыстар тең-бетең жүретінінде. Дегенмен де біздің өлкемізде бұл жаңашылдықтың қарқынды жүзеге асуына кедергілер де бар көрінеді. Біздің арна тілшілері оны зерделеп қайтқан болатын. Зер салсақ. Дуальды оқыту жүйесінің негізгі мақсаты техникалық кәсіптік оқу орындарының жұмыс беруші жеке шаруашылық мекемелерімен серіктестік ретінде бірлесе отырып, осы нарық заманында бәсекелестікке төтеп бере алатын, жаңа заманауи технологияларды, жаңа инновациялық технологиялық бағдарламаларды меңгере алатын дайын жұмысшы мамандарын даярлау. Айта кететін болсақ, соңғы мына 3 жылдың өзінде республикалық бюджет есебінен 625 миллион қаражатқа әрқайсысына, яғни 25 миллионнан оқу орындарының материалды-техникалық басын нығайтуға үлкен қомақты қаражат бөлді. Соған сай қазіргі мына жаңаша жағына қажетті әдістемелік құрал жабдықтары алынып, жалпы материалды-техникалық базалар нығайып келеді. Жалпы біздің облысымызда 38 колледж жұмыс жасауда. Онда барлығы шамамен 22 мыңнан аса студенттер білімдерімен сусындап келеді. Мысалға, өлкеміздегі бір ғана колледжде қазіргі таңда 250-ден астам жас студент арнаулы мекемелерде іс тәжірибеден өтуде. Я хотел также отметить, что мы впервые... Біз дуальды бағдарламасымен оқыған алғашқы түлектерді ұшырдық. Ауыл шаруашылығы және газ-мұнай құбыры сынды. Бізден студенттер ауыл шаруашылығы және газ-мұнай құбыры сынды мамандық бойынша тәжірибе алмасып жұмысқа орналасты. Ұстаздардың айтуынша аталмыш жүйені дамыту біздің еліміз үшін қолайлы. Себебі дуальдық білім беру жүйесінің кәсіпорындарда практикалық оқытуы бар колледждер мен жоғарғы оқу орындарында теориялық оқытуды үйлестіру, яғни студенттер барлық оқу процесінің 60% өздерінің мамандығы бойынша жұмыс жасайды. Әрине, бұл тәжірибе жастарымыздың жұмыспен қамту мәселесін шешуге мол мүмкіндік беретіні сөзсіз. Саид Басар, Алтынбек Майкенов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Жаңалықтарым жалғастырамыз, екінші бөлімде көретіндеріңіз. Орал қаласында 5 мыңнан астам азамат өз баласына алимент төлемей отыр. Алға қарай жағдай қалай болмақ? Сала мамандары не дейді? Қаламызда Зенит мәдениет үйінде балдың түрлері мен тәтті өнімдердің жәрмеңкесі әлі жалғасып жатыр. Асығыңыздар. Батыс қазақстандық спортшылар республикалық додадан алтын жүлдемен оралды. Орал қаласында 5 мыңнан астам азамат өз баласына алимент төлемей отыр. Қазіргі таңда 7 борышкер қылмыстық жазаға тартылса, 39 жауапкерге әкімшілік хаттама толтырылған. Және жыл санап алимент өндіру істерінің саны артып барады, дейді сот орындаушылары. Айта кетейік, 2015 жылы заңға жасалған өзгеріске сай борышкерлермен өз бала шағасының алдындағы борышты өтеуді ұмытқан әкелерге сот орындаушылары да жаза тағайындай алады. Қазақстан Республикасының неке және отбасы ерлі-зайыптылық кодексінің нормаларына сәйкес ата-аналар өздерінің кәмелетке толмаған және арнайы кәсіптік жоғарғы оқу орындарында іштей оқитын 21 жасқа дейінгі балаларына әлеуметтік қаржы төлеуге міндетті. Егер ерлі-зайыптылардың арасында өзара келісім болмаса, бұл дау сот тәртібі арқылы шешіледі. Бұл орайда екі тарапта арыз беруге, талап қою арқылы іс жүргізуге құқылы. Қазіргі таңда Орал қаласында 39 қаскөй борышкерге әкімшілік хаттама толтырылып, жаза қолданылған. Және Қазақстан Республикасынан шет жерге шығуға, мүлкін пайдалануға тыйым салынып отыр. Алайда бұл шаралар борышкерлер санын азайтпай отырған көрінеді. Орал қаласында 5 мыңнан астам атқарған өндірісі бар алимент бойынша. Бұл 5 мыңнан астам атқарған өндірісінің ішінде 4-тен 1 бөлігі бұл қаскөй борышкерлер. Жаңа қаскөй борышкерлер бұның ішінде жаңағы ата-аналық құқығынан айырылған борышкерлер, балдар жаңағы жетімдер үйінде орналасқан. Бұл ата-аналар жаңағы жұмыс істемейді, жұмыс істегісі келмейді қандай да бір себептермен. Я болмаса жаңағы жұмыс істеген уақытта жаңағы жалақысы төмен болғандықтан алименттен бас тартып отыр. Бұндай жауапкерлерге біздер әкімшілік шара қолданамыз, қылмыстық шара қолданамыз. Баланы бағып қағуға қажет қаражатты төлеуді 3 айдан кешіктіргендер қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Бірақ көбіне жас сәбимен жалғыз қалған аналар бұл қиындықты шешуге жеткіліксіз екендігін айтады. Отбасы құрғаннан кейін бала тәрбиесіне екеуі де жауапты болу керек. Әрине ата-анасына әкесінің алимент төлемеуі өте бұл дұрыс емес деп есептеймін. Себебі деген ана баланың тәрбиесіне екеуі де жауапты болғандықтан
баланың тәрбиесін әкесі де жауапты болу керек. Невыплата алиментов встречается сплошь и рядом. Алимент өндіру жұмысын баламен отырған ананың жалғыз атқаруы өте қиын. Жас сәбиді бағып қағады. Сондықтан оған менің ойымша алиментті өндіруге көмектесетін мемлекет тарапынан бір қызметкерлер болғаны дұрыс. Осы жағдайды сот орындаушылары қарастырса деймін. Былтыр 2013 жылмен салыстырғанда алимент өндіру бойынша қалалық екінші соттың өндірісіне 27 арыз көп түсіпті. Сотқа жүгінгендердің 95%-ына әйелдер құраса, алимент борышкерлерінің 10% өз баласын өзегінен тепкен көкек аналар болып отыр. Орал қаласының номер 2-ші сотында 2014 жылы алимент өндіру туралы 798 сот бұйрығын шығару туралы арыз түссе, 953 арыз түсіп, оның 798-і бойынша алимент өндіру туралы сот бұйрығы шығарылды. Талап қою арқылы алимент 173 іс түссе, 105-і бойынша шешім шығарылып, талап арыз қанағаттандырылды. Түскен табыстың бір балаға 4-тен 1-і, 2 балаға 3-тен 1-і, 3 немесе одан да көп балаға бар кірістің 50% алимент ретінде өндіріледі. 2015 жылдың қаңтар айында заңдағы өзгеріске сай сот орындаушылары 7 жауапкерге қылмыстық шара қолдану үшін прокуратураға іс жолдаған. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Гравриев, ТДК Қырғайқа, телеарнасы. Қазақстан Республикасының ұлттық банкі өңір филиалының қызметкерлері мәлімдегенде, әлем құлақ түріп отырған рубль, доллар және евро валюталарының мін тағар өзгерістер жоқ көрінеді. Соңғы уақытта доллар бағамы 185 теңге 60 тиынға тұрақтағанымен, ал рубль валютасы кешегі құнмен салыстырғанда 1 тиынға түсіп 2 теңге 97 тиынды құрап отыр. Ал евро бағамы кеше 207 теңге 40 тиынды құраған болса, ал бүгін 206 теңге 98 тиынға жетті. Бұл өзгерістер әлем дағдарысына қатысты дейді сала мамандары. Бүгінгі күні валюталардың арасында рубль бағасы сұранысқа ие болса керек. Ресей рубліне тоқталатын болсақ, бүгінгі күнгі ресми бағамы 2.97, яғни кеше күнмен салыстыратын болсақ, небары 1 тиынға ғана төмендеді. Сату бағамдары орташа алғанда 3.10, 3.15 шамасында келеді. Евроның бағамы аз ғана ғана түсті. Яғни ол айтатын болсақ, небәрі 6 тиынға ғана. Батыс Қазақстан облысының тарихи өлкетану мұражайында Ұлы Отан соғысының ардагері, Берлиндегі ратушы үйін азат етуге қатысқан қазақ азаматы Кенжебай Мәденовке арналған көрме ашылды. 1943 жылы Қызыл армия қатарына шақырылған жауынгер жаяу әскер училищесін бітіріп, Украина майдандағы 70-ші атқыштар полкының пулеметшілер бөлімін басқарады. Ал 1944-1945 жылдары Польша және Германия жерлеріндегі ұрыстарға қатысқан. Берлин операциясы кезінде 29 сәуірде Мәденовтың взводы бірінші болып немістердің Рейхстагтан кейінгі ұясы ратуша үйіне басып кірді. Ол жөнде қолбасшы Жуковтың, әскери тарихшысы Биланның және басқа орыс неміс жазушыларының шығармаларында айтылған. Подполковник Мәденовке көрсеткен жан ерлігі үшін 2 қызыл жұлдыз ордені мен көптеген медальдар табысталған. Кенжебай Мәденовтың подполковник туғанына 90 жылдығына арналған ер есімі ел есінде атты көрме ашылды. Бұл көрмеге осы жерлесіміздің өзінің тұтынған жеке заттары және осы түсірілген фотосуреттері және басқа да құжаттары осы көрмеге жинақталды. Негізінен көрме музейіміздің 20-шы ғасыр залында орналасқан. Бұл залда осы 1941-45 жылдары өткен Ұлы Отан соғысына арналған үлкен экспозиция көрсетілген. Яғни осы тақырыпқа байланысты көрмемізде бүгінде осы залдың ортасынан орын алып отыр. Қаламыздағы Зенит мәдениет үйінде балдың түрлері мен тәтті өнімдердің жәрмеңкесі әлі жалғасып жатқан естеріңізге саламыз. Салқын көзі қырауда денсаулығыңызға нағыз шипа болатын балды жаны сүйетін жандар осы жәрмеңкеге қарай асығулары қажет. Кәсіби омарташылардың еңбегімен жиналған бал өнімдерінің жәрмеңкесіне арна тілшісі де қатысып айтты. Фукс және Дубравин омарташыларының Ресей мен Башқұрстан және Алтай аймағынан жинаған сапалы балдың жәрменкесі әдеттегідей Зенит мәдениет үйінде өткізілуде. Балдың 30 түрі қойылған жәрменкеден әркім өзінің ағзасына жақын тәттіні таңдап алады. Сондай-ақ таңдаудан қиналсаңыз сатушылар сізге кеңес беруге қашан да дайын. Сонымен қатар көңіліңіз қалаған балдың дәмін татып көру мүмкіндігі де бар.
Мұнда келуші тұрғындар түрлі сырқаттардың алдын алу мақсатында өздерінің көңіліне шыққан ағзаға шипа беретін балдың түр-түрін тұтынады. Жәрменкеден балдан бөлек денсаулыққа пайдалы буға піскен жемістер табуға болады. Сондай-ақ басқалайда тәттілер бар. Уважаемые жители города. Құрметті қала тұрғындары, біздің жәрменкеге балдың жаңа түрлерімен қатар аю және борсық майларымен балықтан жасалынған ағзаңызға шипа беретін дәрмектер әкелінді. Соның ішінде аралардан балға айналмаған бушектер бар. Аталмыш өнім өте пайдалы. Ол барлық дерттерге шипа бола алады. Сонымен қатар мамыргүл, жөке, мамыр балы сынды тәттілердің пайдалы түрлерін де таба аласыздар. Және де басқа да табиғи өсімдіктер мен жануарлардың майынан жасалынған дәрумендер де халық назарына ұсынылуда. Естеріңізге саламыз, Зенит мәдениет үйінде өтіп жатырған бал жәрменкесінде бір келі балға жарты келі бал сыйлыққа берілетін акция өз жалғасын таба бермек. Жұмыс уақыты әдеттегідей күндізгі сағат 10-нан кешкі сағат 8-ге дейін демалыссыз. Өлкеміздегі танымал электронды және тұрмыстық техника дүкендерінің бірі Мечта сауда орталығы көктемнің алғашқы мерекесі 8 наурыз халықаралық әйелдер күніне арнап барлық техникаларға 50% жеңілдіктер жариялайды. Бүгінгі күні тұрмыстық техника адамның орнын алмастырмас көмекшісіне айналғаны рас. Соған байланысты Мечта тұрмыстық техника дүкенінде ауқымды жеңілдіктер жарияланып, қала тұрғындарын тағатсыздана күтуде. Толығырақ тілші бейнематериалында. Мечта дүкенінде 7000-ға жуық тауарлардың кең таңдауы бар. Теледидарлар мен ұялы телефондардан бастап, тоңазытқыш, салқындатқыш және заманауи талаптарға сай әртүрлі тұрмысқа қажетті техникаларды қала тұрғындарына қолжетімді қылу мақсатында Мечта сауда орталығы әрдайымда түрлі жеңілдіктер мен қолайлы шарттар жасап келеді. Ол үшін тек Мечта дүкенінде өтетін жеңілдіктер күнін жіберіп алмасаңыз болғаны. Уважаемые жители и гости города Уральска, магазин электроники. Құрметті ханымдар, Мечта сауда орталығы 8 наурыз халықаралық әйелдер құрметіне барлық техникаларға 10-нан 50% дейін жеңілдіктер жариялайды. Қала тұрғындары наурыз айының 6 мен 9 аралығында теледидарлар, заманауи ұялы телефон немесе басқа да түрлі техникаларды кереметті жеңілдіктермен сатып ала алады. Мечта сауда орталығы сіздерді тағатсыздана күтуде. Сонымен қатар білікті мамандар сіздің қалаған техникаңызды тартымды бағада ұсынып сатып алуыңызға көмектеседі. Мекенжайы Сырымдатов көшесі 10-1. Мечта сауда орталығы. Бас қазақстандық спортшылар республикалық додадан алтын жүлдемен оралды. Бүгін теміржол бекетінде мойындарына алқа таққан бір топ жас пойыздан түскен мезетте арна тілшілерін қуаныштарын жеткізді. Олардың ішінде шаңғышылар туризм бойынша Қарағанды қаласында өткен жарыста, ал мүмкіндігі шектеулі балалар Павлодар қаласында болған волейбол турнирінде жоғарғы жетістікке жетіп отыр. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Қарағанды қаласында шаңғышылар арасында өткен республикалық жарыста аймақ абыройын Ақжайық ауданының жастары қорғап келіп отыр. Жеті облыстан шыққан командалар арасынан батыстықтардың топ жаруы туризмнің аймақта жақсы дамығандығына дәлел болса керек. Шаңғышылар додада жеке техникалық командалық негізде өнер көрсетіп, алтын алқа мен кубокты қоржындарына салып оралды. Жекелесінде Тажманов Ботагөз бірінші орын алса, Тусип Ильяс екінші орын, Мұрат Ернұр үшінші орын алды. Жалпы командалықта бірінші орын алдық. Мен үшін ол өте қызық. Мен туризмге қатысуға 5 жылдай болды. Соның ішінде лыжға қатысып жүргеніме 3 жыл болды. Жарыс өте қиын болды. Өте қиын болды. Бірақ та орын алуға тырыстық барымызбен. Сол тырысқанымыз нәтижесінде бірінші орын алдық. Орал қаласының аялдаған бұл пойыз өңкей жеңімпаздарды тиіп келіпті. Нөмірі 15-ші мектептің оқушылары да республикалық деңгейдегі волейбол жарысынан бірінші орынды еншілеп қайтып отыр. Бірінші рет емес, осы көптен осы мүмкіндігі шектеулі балаларға көптеген манағыдай көмегін беріп жатыр. Көптеген жарыстарға барып келіп жатырмыз. Былтырда Қарағандыға барып бірінші орын алып келдік. Біздің оқушыларымыз көп көп рахмет айтамын. Осы балдарымыз да осы қуанышты осылай жер көріп, манағы жарыстарға қатысып, енді үлкен дәрежеге жетіп, үлкен бірінші орын алып келіп отырмыз. Бәріміз де қуаныштымыз. Біз арнамыздың атынан спорт саңлақтарына үлкен жетістіктер мен жеңістер тілейміз. Алар асулары биік болғай. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравреев, ТДК 42, телеарнасы. Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірмен дағайын айтар әңгімеміз салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Келесі кездескенше сау, аман болайық. Жүргізушілерге киім ұсынған Сити Центр сауда ойын орталығы, Купер және Промот бутиктері.